Сәтсіздіктің себептері. Жолы болмаған адамдар неге көп? Өз ісін бастағысы келетіндер сәтсіздікке неге ұшырайды? Осы сұрақтарға жауап алу арқылы сізге жетістікке жету үшін не кедергі екенін білетін боласыз. Әлсіз жақтарыңызды мықты етуге көп көңіл бөлесіз. Мұрагерліктің құнын білмеу. Атадан балаға мирас етілген мұраны бағаламау, оңай келген ақшаны оңды-солды шашу немесе ақшаның басына су құю. Мұндай жағдайда ми орталығының мүшелерінен көмек сұраңыз. Өмірде нақты әрі айқын мақсаттарыңыздың болмауы. Талпынысыңыз болмаса, табысқа жетуге де үміт жоқ. Егер ештеңе қаламасаңыз, сол орныңызда қала бересіз, өспейсіз, жетілмейсіз. Білімдегі олқылықтар. Бұл олқылықтардың орнын өз-өзіңіздің біліміңізді арттырып, өзіңізді тәрбиелеу арқылы толтыра аласыз. Білімді бір нәрсеге жұмсаған уақытта ғана ол бағалы әрі құнды. Өзіндік тәртіп өзін-өзі қадағалау арқылы жүзеге асырылады. Өзіңізді жеңбесеңіз, өзіңізден жеңілесіз. Ерік күшінің болмауы, құлшыныстың, ынтаның болмауы. Аурулар мен сырқаттар. Жыныстық қатынастың жетіспеуі немесе шамадан тыс көп болуы, физикалық қозғалыстың жеткіліксіздігі немесе төмен болуы, таза ауаның жетіспеуі, тағы басқа. Табысты болу үшін деніңіз сау болу керек. Тамақтануыңызды реттеңіз, көңілді әрі сергек жүріңіз. Теңі бітпес еріншек болсаңыз, дереу бұл дерттен айығыңыз. Ауруыңыз асқынса, табыс пен байлықты тек түсіңізде көретін боласыз. Жігерсіздік. Адам бойындағы тексіз қасиеттердің бірі де бірегейі. Жігерсіздер өмірден не қалайтынын білмейтіндер. Адамның дамуына кері әсер ететін қасиеттер. Ашу, агрессия, даңғойлық, мансапқорлық, жағымсыз әдеттер мен жаман өнеге көрсету. Шешім қабылдаудағы сенімсіздік, болашаққа қорқынышпен қарау. Ырымшылдық пен теріс түсінік. Табыскер адам өз ойлары мен пікірлерінің құрсауына қамалмайды, еркіндікке талпынады, жаңашылдыққа жаны жақын болады. Жыл сайын жүргізілетін талдаулар қателіктерді азайтуға, екінші мәрте қайталамауға көмектесетін, жұмысты жан-тәнімен толық беріліп істеуге шақырады және бойыңызға қажет қасиеттерді тәрбиелеуге атсалысады. Өсу болатынын байқайсыз. Өзін-өзі байқау, өз мақсаттарыңызды орындауға қаншалықты алға жылжығаныңызды немесе бірнеше баспалдаққа төмен түскеніңізді көруге мүмкіндік береді. Егер табысқа жеткіңіз келсе, сіз дамуыңызды мұқият бақылап, жеткен әр жетістігіңізбен құттықтап отырыңыз. Кейбіріне неге және не үшін қол жеткізе алмай жүргеніңізді түсініңіз. Өз-өзіңізді зерттеп жүріп, өзіңізге сұрақтар қойыңыз. Сұрақтарға әділ әрі тура жауап беріңіз. Мен осы жылы алдыма қойған мақсаттарға жеттім бе? Менің өзге адамдармен қарым-қатынасым қаншалықты тиімді бола алды? Менің артықшылығым не? Қалай жасасам табыс мол болады? Мен өз мінезімді жақсарта алдым ба? Ешқашан сіз беріледі деп сенетін уақытты күтпеңіз. Қазір әрекет етуді бастаңыз. Барлық құралдар мен мүмкіндіктерді пайдаланыңыз. Мен барынша табандылық таныта алдым ба? Өз қорқыныштарымды жеңе алдым ба? Өз уақытымды қалайша тиімді ұйымдастырып, әдеттерімді өзгертсем болады? Мен
Барлық қателіктеріммен жұмыс жасадым ба? Барлық қателіктерімді түзеттім бе? Осындай сұрақ қою арқылы адам өзін-өзі өзгертуге қадам бастайды. Табандылық сананың көрінісі. Табанды болу сізге ақша категориясымен ойлауды дамытуға көмектеседі. Сіздің түпкі санаңыз ақша шығаратын ақша сарайына айналады. Табандылық төмендегі қағидалардан құралады. Айқын мақсат, шынайы қалау, өзіне деген сенімділік, анық жоспар, өзін-өзі мұқият зерттеу, ынтымақтастық, ерік күші, жақсы әдет. Табандылықты тәрбиелеудегі 4 қадам. Айқын мақсат, нақты жоспар, сыртқы күштерден қорғалған тәуелсіз сана, сізді қолдайтын жандармен дос әрі серіктес болу. Табандылық сізді жеңілуден қорғайтын қорған. Байлық анық әрекеттер жоспарынан бастау алып, шын құлшынысыңыз бен табандылығыңызға негізделеді.